Салам, менің ұсымым Алан Смит, ва мен тұмсал қолдам тілсімі блокбастерінің режиссері мән. Сам, я пролим? Ұсымым Джамшет. Ұзым, бөш вақтымды такси қылымам. Үнді, таксиден зеріксам, кейіні оям қылымам. Яқында шу антиқа қайнана деген бір фильм алдым. Менде ушбу фильм қоясы 3 жыл аввал пайда болған еді ва мен Universal Pictures мутасаддылары білан көрішіп, оларға кейсімні тақдим еттім. Тез орады олар менге 10 миллион доллар аванс ажыратып, сценарийні түгетшім үчін 1 жыл вақт берішті. Панорамада премьера болады оды. Премьера пайда одам көп болады дей, таксиге іш зор. Клиент шықты, шынан ғыт қыздан ап кету ат одым. О, продюсер оған ол. Сімі асырар екен, енді асырар екен біратан екерлі. Гәпләшіп, ядан бе ядан гәпләшіп тұрудым, шу кино алсын, жиянын ма оған, пылты кемен кино еңгенді. Мәнен неме дедім, хоп дедім. Біл өтіртін таксилігім. Шына башына бардык, іші құлдас, пәтке төфкеге 10 күн беремен дұуды. Мәнен өтіремен, 10 күн күтіп. 3 күнде сценарий тайор, сценарий о бар. Бір елден соң сценарий тайор болгач, біз локейшінлерні қыдырышыны башладик. Өзіміздің месседжімізні еткізі бере оладыған локейшінлерні топыш үчін біз 8-та давлатны айланып чықтик. Ачығын айтсам, бұ жүдайам қиын іш екен. Енді Ташкентте кино алынмаған жай қалмаған де, окей. Біз ем неме қыламыз? Хамма оған жайды аламыз де. Яғни, Цуммалдегі театр бар, ол жақта алдик. Гангеге Алия бар, гангеге жетместен, ол жақта алдик. Кейін Ташкент Сити кірмекші едік, енді қырғышмады. Хакимиеттен хат керек екен. Хат қаттан менде. Кейін шу, сиёмге бағана, чарваққа шығып балымнан дамап келдік. Енді чарваққа демей эпизодлар барады, дедім де енді. Әмі алдында бізні бұндан да мұраккап іш күтеткен еді. Албатта бұл кастинг. Яш чехраларыны ізлап, біз 10 мингдан артық егіт ва қызларыны бір-ма-бір көріктен өткіздік. Енді оғы тұрысы әлші ұзақы пүліміз етмен. Тұрысы. Әдіз Ражап қызы қудик, ол театр деген. Ошқа бір яшыра актерлерін бір алейлік десек, енді азыр актерлер көрініш үшін өзі кино өткен екен. Шын неме қылысымның башым үші өтірудің продюсер кеп қалды. Мен еңір еңіпті жиянын бар, ұшан ағын деді. Шын білі актер сәстапын толып кетті. Шын аға, әмәлләдік. Біләсіз мү? Режиссерлерінің ең яқын мәсләкдашылары балбатта операторды. Шу сәбәптен біз 3 кәрі Оскар мүкафаты сауырындары Эммануэль Любецкийге алақаға чықып, оң білен бірге ішілейдіген болдік. Оператор, операторге өпші кәп болуыш мүмкін біз, оке? Өйінді өзі тойге чықадыған камера әтші? Енді ресур, яқшы ресур талантланы өзі қыдыр топш кереді. Мен ол болан қаттан топтым. Ол болан мәні кеуінәкәрім сүйімке қиын. Енді шынақы сүйімке қиын. Еп, атыр тепіп, ұзу тақып, кейімімі кейгімші көзімді ашып кетті көрбе. Рәссамымыз есі көп еллерден бұры Тим Бёртон білен ішіліп келе өткен Рик Хайнрихсіді. Художник? Вай, оке. Гримерге пүл еғу художник қатты ола бәс сізге. Сүйімкемді гримерім болмаған. Актерлі өзін-өзі грим қып көрады. Мәнді мен өргенген актерларымыз. Гример сізім, художник сізім. Хамен әрседен өтөрәді. Өзін-өзі грим қып көрады. Нәрмәлі, неме проблемі? Тасфырға олыш ішілер есі жүді ағыр кетшді. Бюджетіміз әтеге 100 миллион доллар болгәлігі сәбәбілі біз жүдейім тежемкарлік ва жүдейім тезкарлік біна ішілешке мәчбұр болдік ва күніге хеч болмагенде бітті епизод алышымыз керек еді. Әгер бітті епизодтан кәм оладыған болсек, біз графиктан артта қолардік. Күніге 10-15-те епизод алдік. Нормалді де, күніге 10-15-те, леген жүде чарчан, тоғырсыз, нервім қолмады өзің ағынчы. Бұл оператор Love Stories чығып қолады. Бұл ікінші ресур бақчыдан баласын алыш керек. Саат 5 болмасынан әртілі басын керек. Той қанай барысым керек. Мен оке той қанай барынасам бұл. Мен күші саат 6 болады. Мен саат 6-ды үші той қанайды. Мен кәпләшіп көйген. Мен үшін дақы барады. Қана адам бұл. Продюсерімізді ем.
ota bobosicha o'yinchi bo'lganmi nima balo? Jiyanlari borku, shahardagi odamdan ko'p. Bir u jiyanni tiqishtiradi, bir bu jiyanni tiqishtiradi, kamp tiqishga joy qolmadi. Biz ham odammiz-ku, qornimiz ochadi, ovqat yeymiz, pul kerak unga. Yo'q. Lekin resursimizni nima qilaylik? Vaziyatdan chiqishimiz kerak. Shuning uchun to'rtta epizod o'ylab topdik. Kamplarni shuna-shuna joylashtirdik. Shuna syomka qildik. Endi ertaga xudsavetda kapitli kesilib ketsa ham hech narsa o'zgarmaydi. Kinoni umuman mazmuniga ta'siri yo'q. Shu mazmuni yaxshimi? Agar bo'lsa. Post production jarayoni ham yana 1 yil vaqtimizni oldi. 2 kunda montaj qilishadim, okey. O'tiradim uni o'ylab. Film soundtrackini albatta Hans Zimmer yaratdi. Bilasizmi, Hans Zimmer daho. Bunday insonlar 100 yilda bir marta dunyoga keladi. Muzikani internetdan skachat qildim, nima qilay endi. Lekin men sizlarga aytib qo'yaman, mp3.uz degan joy mashtimga keldi. 2 sutka kesdik o'sha joyini. Amallab, to'g'rilab chiroyli qildim. Kinoni 2 sutka montaj qildim-ya odamda. Shunaqa ham qiyin bo'ladimi? Iltimos, siz shu mp3.uz degan joyini qo'ymanglar iloji bo'lsa. Rejissyorlarga qiyin ekan. 1 yanvardan dunyoning barcha kinoteatrlarida ushbu filmni ko'rishingiz mumkin. Biz bu filmga qalbimizning bir parchasini joyladik. Bilmasam endi shu premyera qachon bo'ladi? Endi panoramani qiziqdik. Panoramada bo'sh joy yo'q, vaqt yo'q. Uning ustiga hali kamptli hit qilardi. Nimaga afishada meni basharam yo'q. Nimaga meni basharam, uni basharasidan kichkina. Basharang qursin hamma. Ja panoramani premyeraga ola olmasak, ana asror reklamalarning uylari vafshi qotdi. Panoramaga 3 ta keladi. Ana o'sha yerda premyera qo'yamiz. Bilasizmi? Hamma qiyinchilikdan o'tib, bitta narsani tushundim. Men kasbimni sevaman. Ha. Taksistlik kasbim. Taksistlik.